Шолпан мен жер ғаламшарындағы тіршіліктің ұқсастығы Назипа Бақтыбаеваның қызығушылығын 16 жасында-ақ тудырған. Оқушығыз қос планетаны салыстыратын ғарыштық орбиталық құрылғы ойлап тауыпты. Көп замай бұл қондырғыға алпауыт ақыш ғалымдарының назар ауады. НАСА ғарыш агенттігі өнертапқышқа арнайы білім гранты мен жатақханадан орын ұсыныпты. Десе де ол отандық ғарыш саласына білікті мамандардың тапшы екендігін біле тұрса да шетел асып америкалық ұстаздардан білім алудан бас тартыпты. На старших классах школы. Әрине бұл әркімге бұйыра бермейтін бақ екендігін білемін. Алайда мен өз елімде білім алуды дұрыс деп шештім. Себебі ақыш маған бұл грант түрін пайдалансам, ең кемі 15 жылдай осы мемлекеттің ғарыш айлағын дамыту саласында жұмыс істеу керек екенімді айтты. Ал мен бұл уақыт ішінде елімде білім алып шама шарқым жеткенше отандық космонавтика саласына өз үлесімді қосамын. Ұлттық ғарыш агенттігінің төрағасы Талғат Мұсабаев талайдан бері отандық ғарыш саласына білігі мен білімі бір арнаға тоғысқан кадрлардың жоқ екендігін тілге тиек етуде. Болашақ түлектерін де сынға алған еді. Тығырықтан шығудың бір амалы отандық мамандарды даярлау алаңын ашу деп көрсеткен. Ішкі сыры мен жырын бөгдеге бағдарламайтын ақыштың кадр даярлауда да өзіндік астарлы принциптері бар екендігін отандық ғалымдар да мойындап отыр. Бізде байқоңыр бар. Бірақ ол жерде қазір өздеріңіз білесіздер, Ресейге жалға беріп қойды. Өйткені біз егер оны өзіміз қолымызға алатын болсақ, өзі бізде материалдық база жоқ. Базамыз жоқ, оның бәрін жүзеге асыруға. Сол себептен қазір өте жақсы-жақсы жұмыстар жасалып жатыр. Астрономы всего мира – это довольно тесное сообщество. Бұл мәселені шешуде мемлекетіміз бастапқыда сан қиындыққа бас ұрды, ал қазір барлығы бір жолға қойылған тәрізді. Мамандарды өзімізде дайындаған абзал, ал ұстаздарды білікті профессорлар тобын шетелден уақытша дәріс оқуға шақыруға жет. Шынашақтай қазақ қызы білім алып жатқан Қазақ ұлттық техникалық университетінің басшылығы бұл шешімді қолдап, һәм қолпаштап та отыр. Қазір жас өнертапқышқа арнайы зертхана оқу бөлмесін бөлген. Қазақстан білесіздер, қазір космос саласы бойынша үлкен ғылыми жұмыстар атқарып жатыр. Космосты дамыту біздің еліміздің негізгі мақсаты. Сондықтан жастар космос саласына дамытуға үлес қосу керек. Кадрлар мәселесі біздің білесіздер, Қазақстан космос саласы бойынша ең алдыңғы елдер қатарларының бірі. Сондықтан ғылыми ізденіс саласы бойынша істеп жатқан жұмыстар бізден шетелдік жұмыстардан кем емес. Көш жүре түзелет мәтелін бағыт бағдарына айналдырған Назипа Бақтыбаева қазір ұстаздарымен бірге Шолпан жұлдызын бақылайтын орбиталық құрылғыны дамытуды, сондай-ақ патенттеуді жоспарлап отыр. Айжан Шымшидин, Ерлан Сағымбеков, Алматы телеарнасы.